Меңдіқара ауданы әкімдігі білім бөлімінің Ғапар Жұмабаев атындағы Боровской мектеп гимназиясы мемлекеттік мекемесі. 7-ші сынып алгебра. Сабақтың тақырыбы алгебралық бөлшектердің қосындысы және айырмасы. Сабақтың мақсаты алгебралық бөлшектерді қосу және азайту. Оқушылар, біз сіздермен бүгінгі тақырыпты бастамас бұрын сабағымызды өткен тақырыпты қайталап өтейік. Бөлімдері әртүрлі рационал бөлшектерді қосу үшін оларды ортақ бөлімге келтіріп, сонан соң бөлімдері бірдей бөлшектер сияқты қосамыз. Екінші ереже – бөлімдері әртүрлі рационал бөлшектерді азайту үшін оларды ортақ бөлімге келтіріп, сонан соң бөлімдері бірдей бөлшектерді азайту сияқты орындаймыз. Ережені қайталап болсақ, ендеше оқулығымызды ашып, тапсырмаларды орындайық. Бірінші есептеріңіз. Нөмірі 47-ші есеп – амалдарды орындау. Бірінші есеп сіздерге үлгі ретінде беріледі. 3 бөлінген x қосылған y минус 5 бөлінген x. Ортақ бөліміміз x көбейтілген x плюс y. Ендеше, жақшан бөлшектің алымында тоқтауыш көбейткіштерді қойып жазамыз. 3x минус 5x қосылған 5y. Тең болады. 5y минус 2x, яғни минус 5x-тен 3x-ті азайтамыз. Бөлінген x көбейтілген x плюс y есеп шықты. Оқушылар, қалған 2-ші, 3-ші, 4-ші есептерді де тура осылай орындап шығыңыздар. Келесі есептеріңіз нөмірі 48 – амалдарды орындау. Бірінші есеп үлгі ретінде беріледі. 7x бөлінген 2 көбейту жақша ішінде x минус 1 қосылған 5x бөлінген x минус 1. Ортақ бөлім 2 көбейтілген x минус 1. Ендеше бөлшектің алымын тоқтауыш көбейткіштерге көбейтіп жазамыз. 7x қосылған 10x. Тең болады 7x қосу 10x, 17x бөлінген 2 көбейту x минус 1. Есеп шықты. Оқушылар, тура осылай 2-ші, 3-ші, 4-ші есептерді орындап шығыңыздар. Келесі есептеріңіз нөмірі 49. Амалдарды орындау. Балалар, бұл жерде сіздерге 1-ші есепті үлгі ретінде беріп отырмын. 1 бөлінген 2a минус b минус 1 бөлінген 2a плюс b. Бөлшектің бөлімдері әртүрлі болғандықтан, біз ортақ көбейткішті берілген ортақ бөлімде 2 бөлшектердің көбейтіндісін аламыз. Яғни 2a минус b көбейтілген 2a плюс b. Бөлшектің алымдарына тоқтауыш көбейткіштерді көбейтіп жазамыз. 2a қосылған b азайтылған, жақша ішінде 2a азайтылған b. Келесі бөлшекте біз жақшаларды ашамыз. 2a қосылған b азайтылған 2a қосылған b. Бұның таңбасы өзгереді, өйткені жақшаның алдында теріс таңба тұр. Бөлінген 2a көбейту 2a бізде 4a квадратты береді, және минус b-ға b-ны көбейтеміз, минус b квадрат. Ендеше бөлшектің бөлімін 4a квадрат минус b квадрат деп жазамыз. Бөлшектің алымында 2a минус 2a қысқарып кетеді. B қосылған B 2B-ны береді. Ендеше, тең болатысы 2B бөлінген 4A квадрат минус B квадрат. Есеп шықты. Тура осылай оқушылар, қалған 3 есепті де орындаңыздар. Сабақты бекіту. Амалдарды орындауға мынада есепті қарастырайық. 5b бөлінген ax қосылған ay минус 2a бөлінген bx қосылған by. Бөлшектің ортақ бөлімі a көбейтілген b көбейту x қосылған y. Ендеше тоқтауыш көбейткіштерді көбейтіп бөлшектің алымын жазамыз. 5b квадрат минус 2a квадрат бөлінген ab көбейтілген x қосылған y. Есеп шықты. Келесі есеп, x-тің y-ге қатынасы 5-ті береді. Бөлшектің мәнін тап.
Біз ең алдымен берілген бөлшекті жеке-жеке жай бөлшек ретінде жазып аламыз. X қосылған Y бөлінген Y тең болады X-тің Y-ке қатынасы қосылған Y-тің Y-ке қатынасы. Тең болады Y-тің X-ке қатынасы қосылған 1. Тең болады X-тің Y-тің қатынасы 5-ті беретін болса, онда берілген өрнектегі X бөлінген Y-ке 5-ті қойып, 5 қосылған 1 тең болады 6-ны аламыз. Яғни жауабы бұл бөлшектің мәні 6-ға тең. Үйге тапсырма. Оқушылар, 6-да екінші тақырыпты толық ережелерін қайталаймыз. Бұнда бөлімдері бірдей және әртүрлі бөлшектерді қосу азайту ережелерін жаттау, есімізге әрқашан түсіру және нөмірі 6-да 50-ші есеп, 6-да 58-ші есепті шығаруды ұмытпаңыздар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.